Так, let's go. Құрметті көрермендер. Бүгінгі тақырып массив деп аталады. Массив, ағылшынша array. Array деп жазылады. Так, давайте теориясын түсіндіріп кетейін. Массив деген не? В общем, бір біз білетін информация сақтау. Біз не білеміз, информация сақтау үшін бізге бір ячейка керек болды, оны біз қалай дедік, айнымалы дедік. Айнымалын құрамыз, ол жерге бір зат жазамыз, и так далее, и так далее. Енді, мысалы, айнымалы жақсы, айнымалы бірақ сан жазады, екі үш санда жерге жаза алмайсың, бір ячейкаға бірақ сан жазады, мысалы. Енді мысалы, мынандай есеп болса, или мынандай задача болса. Мысалы, сендер 20 адамсыңдар дейік, 20 адамның бағаларын сақтау керек. Мысалы, 20 адамның бағасын сақтау керек. Оған, білесіңдер, бір айнымалы жетпейді. Оған 20 айнымалы керек. Дұрыс па? Бірақ 20 айнымалыны бітіп құрап отырған, тоже дұрыс емес, x1, x2, x3 деп отырмайсыңдар ба? Алдына кілтті алдым. Үйге алып кетпесек болды. 20 айнымал құрып отырған дұрыс емес. Елесіңдерге айтсам, мысалы, бүкіл там 1000 бала бар университетте. 1000 баланың несін бағасын сақтап қалу керек памятьте деп айтса, сендер 1000 переменный, 1000 айнымал құрып отырмайсыңдар ба? Дұрыс па? Ол дұрыс. Сол үшін оның орнына сендерде қада көп сан болғанда или көп бір көп данный болғанда, көп информация болғанда, сол жерде массив керек. Массив деген айнымалға ұқсайды, тек қана бір ячейка емес, көп ячейка осындай. Мынаны массив дейді. Массивді өзің размері бересің. 5 ячейка керек па, 10 ячейка керек па, 1000 ячейка керек па, өзің айтасың, қанша осындай не керек, төрт бұрыш керек ше. Өзің бересің размері массивтің. Массивте размері болады. Размер деген көлем ба, неме? Ұзындығын қалай айтамыз, количество? Өлшемі дейміз ба? Көлемі дейді. Көлемі деген объем емес па? Ну, короче, размер. Размер дейік. Размерді өзің айта аласың, маған массив керек, осында 5 массив размерін 5 десең, саған осындай массив береді 5 ячейкамен. И 5 ячейка болса, сен 5 санын сақтай аласың одновременно. Дұрыс па? Дұрыс па? 1000 десең, саған массив размер 1000-мен береді. Өзің айтасың, размер. Енді осындай массивті құру үшін, мысалы, размері, мысалы, 10 дейік. Размері 10 массив керек деп айту үшін сен бүйтіп айтасың. На жерде любой тип жазасың. Мысалы, именно бүтін сандар керек болса, массивте тек қана бүтін сандар болу керек болса, онда интегер дейсің, то айнымалыға ұқсайды ғой. Массивтің тоже типі бар. Массивтің ішінде не сақтайсың? Буква ма, интегер ма, дабл ма, өзің білесің. Любой тип бола береді. Если сен айнымалын былай істеуші едің ғой бұрында, точка запятой, дұрыс па? А массив қолдыру үшін, мына x-ті массив қолдыру үшін, сен обязательно бүйтіп жақсы жазасың. Жаңа массив. И мына жерге размерін жазасың. Маған мысалы массив керек, размер 10 деген секілді, или там размер 100 деген секілді. 100 десең понятно, саған үлкен массив береді, размер көп, 100 ячейкамен бүйтіп. Понимаете, да? Бірақ мен массивті желательно, мен өзім x деп атаған жаман көремін массивті. Өйткені x деген переменнімен как-то сочетается. Переменнің атына ұқсайды да, x, y дегендер, a, b дегендер. Сол үшін обычно мен массивтің атын r деп беремін. Бірақ сендер ойлап қалмаңдар, массивтің атын тек қана r деп беру керек деп. Любой ат бере бересің. Любой ат бересің, главное мына жерге сопка қойсаң, ол массив болып кетеді. Сопка қоймай ұмытып кетсең, былай, ол айнымалы болып кетеді. Ұғасың ба? Біз сопка қоямыз, айтамыз, мысалы, 10 деген, 10 ячейка керек маған дейсің. Саған сразу памятьті, сразу массив құрылып береді. 10 ячейкасымен, не? 10 ячейкамен массив құрып береді. Енді массивтарың бар дейік. Массивтарың бар. Енді осы массивқа сан жазайық дейсіңдер, мысалы. Мен именно мына жерге сан жазғым келсе, қалай жазамын, мысалы? Мына жерге или жазғым келсе, тек қана мына жерге жазғым келеді, или там мына 4 ячейкаға жазғым келеді сан. Қалай енді, сендер жауап өттіңдер, кстати, кажется. Қалай какой-то бір ячейкаға сан жазуға болады? Индекс деген нәрсе бар, иә? Массивті сендер осылай ана ячейка, мына ячейка деп отырмай, сендерге сөйтіп отырмау үшін индекс берілген. Индекс деген просто не, порядковый номер дейді, реттік нөмірлер. Как будто сендерге ящик
Сол магнумга барганда ящиктер турат го. Яна сен сумкаңды тастап кететин. Биринчи, экинчи, үчүнчү деп. Сен конкретно билесиң мына биринчи ящик, мына экинчи, мына үчүнчү ящик өзүңүз өзүң жаттап аласың, мен үчүнчү ящик коюп кеттим сумкам деген секилди. Мына жерде да реттик сандар бар просто. Единственное, программирование реттик сандар нөлден басталат, э? Ол Java'da да солай, C++'да солай. Вот осы көбісін путать етеді. Бірінші ячейкаға деп ойлайды да, ар бірге жазып қояды. Хотя ар бір деген ол мына ячейка. Мынау ар нөл деген ячейка, нулевая ячейка, массивтің нөлінші ячейкасы. Осыны ма? Ячейкасы деген имеется в виду. Нөлінші несі, орны. Бір, екі деп кетеді. И сендер размер 10 деп құрсаңдар, последний индексі 9 болады. Мыналар да индекс дейді. Реттік нөмірі дейміз, или индекс дейміз. Мен индекс деп ата берейін. Осы ма? Индекс дегенде сендер реттік нөмірді болғандар. 4, 5, 6, 7, 8. Мына жерде размер 10 болса, бірге аз болады последний индекс. Неге? Өйткені біз 0-ден бастап жатырмыз. Дұрыс па? Машинке күліп отырсың ғой. А, түсініп отырсыз ба? Прикол ұстап отырған сияқты. А, кстати, я должен отметить, кто здесь, кого нет. Қазір отметим. Бір 21, 10, 16 бала ма бар, иә? Вот, енді мынаған жазу керек болса, мысалы, мынаған жазу керек болса, сен айтасың, именно екінші индекста тұрған ячейкаға бір сан жазайын деген секілді. Оны қалай айтасың? Мынаны құрып алғаннан кейін бірінші біз құрып аласың. Құрып болғаннан кейін уже бүйтіп жазасың, иә? Ар. Мына уже мына жерде индекс жазылады. При құрған кезде integer деп не, создавать етіп отқан кезде мына жерде размер жазылады, размер. А, создавать етіп болғаннан кейін мына жерде индекс жазылады. Не путайте, народ, осыны бәрі путайте деп. Құрып атқан кезде міне integer бір тип жазып, r деп жазған кезде размер жазылады, а одан кейін тек қана индекс жазылады құрып болғаннан кейін. Сопкың ішінде индекс жазылады. 2 деп тұрмын ба? Значит, 2-дегі мына ячейканы айтып тұрмын. Осыны сол массивтағы екінші ячейкаға, екінші индекстағы ячейкаға бір мысалы там 55 деген сан жаз деймін мысалы. Соответственно, ол жазып береді ма? Осыны осылай отырып каждыйын отдельно жазуға болады, конечно, былай там 9-ші ячейкаға там 10 деген сан жаз деп мына жерге жаза береді. Дұрыс па? Бір бірден осылай жазуға болады. Но обычно массивта ячейка көп болғаннан кейін қандай операция қайталанады? Жазғаныңды қайталанады, анаған жазу керек, потом 1-ге, потом 2-ге, потом 3-ке, потом 4-ке. Даже бүкіл массивті көрсет десе, бүкіл массивтегі сандарды. Сен басынан бастап жүгіріп көрсетесің, көрсету деген операция қайталады, сияут, сияут, сияут деген. А қайталанатын нәрсе біз циклмен жазамыз. То есть массив в основном циклмен қолданылады. Өйткені массивте ячейка көп, каждый ячейкамен жүгіру керек, жазсаң да, оқысаң да жүгіру керек. Значит, сен массивпен жұмыс істеу үшін всегда цикл қолданасың. Қолданбасаң осылай отырасың. Сияут R0, сияут R1, сияут R2 деп отырасың, қолданбасаң. А қолдансаң бір сияут, for сияут дей саласың. Дұрыс па? Сұрақ бар ма өзіңде? Сендер Java-да дұрыстап түсіндірген дейді, ау? Запис? Вот он, запис. Остановить деп тұр мына жерде. Түсінбей қалдыңдар ма? тағы да естиін деп түсіндің ба? Екі. Жоқ, түсінбейсіңдер сұрақ қойсаңдаршы, немен әрі түсініксіз. Ары қарай қазір кетеміз кодпен. Жоқ, кодқа той тұрыңдар, аспандар. Қазір бір нәрсе түсіндіріп алайын тағы. Енді қалай формамен жұмыс істейді? Мысалы біз for дейміз, иә? Формен мысалы ішінде бір сандар тұр дейік, или там ішіне давайте сандар жазып берейік мысалы. For дейік, int i. Енді мына жерде ключевой i-тың рөлі, ключевой рөлі, иә? I бізге мынаның подсказка осы болады, иә? Индекстардың подсказка ретінде қолданамыз. Дұрыс па? Мысалы 0-ден 9-ға дейін сандар жазып шығу керек па? Мына индекс 0-ден басталады. Индекс 9-ға дейін барады десең, как раз айды сөйтіп жүгірту керексің. Айды 0-ден бастап 9-ға жүгірту керексің. И ай бізге как индекс служит етеді, индекс ретінде көрсетеді. Дұрыс па? Қызмет етеді деп. Айды сол үшін именно массив болғаннан кейін біз 0-ден бастаймыз. Мына индекс тұр үшін. Ай 0 дейміз, не дейміз? Ай размерге дейін деп обычно айтады. Мысалы 10 болса, 10-ға дейін деп айтады. Размерге дейін, иә? Например. Размерге дейін деген и так дұрыс қой, последний 10 болмайды, последний 9 болады, дұрыс па? Или меньше равно 9 дейсіңдер, без разницы. И i++, мына жерге сколько нашысайын. И мына жерге обычно былай жазады, sin
Kalay tam. Najirge ar 0 деп койсам ошибка, я. Өйткөн всегда 0-чи чек жаза берет наган. Наган кандай сай енгизбесең жаза берет, жаза берет, жаза берет. Мына жакка тарга жазбайт да. Сол үчүн ar i дейсиңдер, я. Осылай жазу керек. Мына i как раз индекс ретинде болот. И жабасыңдар. Сонда мисалы мен мындай сандар енгизсем, там 7 пробел 9, пробел 8, пробел 15 депши. Осылай енгізіп атсам, бірінші ай 0 болады ғой. Ай 0 болғанда, мен бірінші енгізген саным r 0-ге келді, дұрыс па? Айдың орнына как будто 0 жазғандай. Ай 0 болып тұр ғой бізге. R 0-ге енгізген боласың, значит, мына нулевой индекстағы санға 7 келді, дұрыс па? Соны ай плюс плюс болады, айларың 1 болып қалады, иә? 0 болды, 1 болып қалады. Сол келесі енгізген саным r 1-ге келді, дұрыс па? Ай қазір 1 болып тұр ғой. R 1-ге кетеді. R 1 дегенім ол мына ячейка, иә, 1 міне, мына ячейка. I плюс плюс I 2 болады и так далее. I 2 болады, келесі енгізген саным екінші индексқа кетеді и сөйтіп сөйтіп. Сен 10 санды енгізесің, 10 саны жазылып қалады. Дұрыс па? Потом енгізіп болғаннан кейін бәрін көрсет десе, тура осындай for жазасың қайтадан астында. Желательно бір for-ды бір операция қолданған. Бір for-да sin болу керек болды, желательно. Келесі форды ашамызда сол жерде уже сияут кетеді. Тура солай болады, ай 0-ден 9-ға дейін, 10-ға дейін там сияут арай болады. Сонда ол бәрін көрсетіп жатады. Осы ма? Yes, yes. Понятно, а если мынандай формула жазсам ше, сиін емес, былай жаз. Мысалы, енгізу емес, мен былай істейін. Формула емес істеймін, енгізбей. Енгізуге де болады клавиатурны, а можна формуламен жазып береді, өзі толтырып береді саған. Мысалы, арай тең ай десемші, қандай сандарға тоқып қалады? Ай 0 болса, 0-ші чекаға 0 деген сан кетеді. Ай 1 болғанда 1-ші чекаға 1 деген сан кетеді. То есть өзі индексі қандай, сондай сан жазылады. Дұрыс па, оқыватсың ба? Ақгүлім? 1, 2, 3 деп кетеді. Кәдімгідей өз индекстарына кетеді. Ай сен бүйтсемші, ай көбейту ай десемші. Мынау қалай болады? Дұрыс, дұрыс па? 16 итер кете берді. Оқыватсыңдар ма? То есть sin емес, можна былай істеуге. А если былай істесемші? Арасында біз былай да қолданып отырамыз, народ. Былай десем қандай сандарды табады? Рандомды, иә? Кіріш. До 10, иә, например. 10-ға дейін какой-то рандомный сандар, иә, случайный сандар болып. Иногда рандомды қолданамыз, өйткені енгізіп отырған не да, қайта-қайта тексергенде енгізіп отырған долго болады да, мысалы, массиміз 100 болса размер. Енгізіп отырмасын 100 сан. Иногда рандом қолданатын боламыз. Окей? Осы ма? Сендер бұл так бірақ жақсы білесіңдер, иә, жақсы түсіндірді сендерге Java-да. Или просто Java-да чуть ұғалмай қалған балалар бар ма деген ғой. Бар, иә? Қазір нормально ма? Қазір енді задача шешеміз, көреміз. Енді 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 мынандай есептер, есептер не алдым, сендерге де үйге берем. А онда бір бір не жаса, мысалы былай, бір общий код жаса. Размер 10 деп, мысалы for, я и тай от 0 i до 10 i плюс плюс. Видите, слышишь? Пока осылай жазу деген. Сиін дейік мысалы арай. Осылай жазады, иә? И желательно отдельный фор ашып. Кейбіреулер любят бір форда жасай салғанды. Бір форда емес, желательно бірінші бүкіл массивке жазып алу керек, массивте бүкіл саны уже тұру керек. Потом сен сол сандармен бірнәрсе істейсің. Көрсетесің ба, не істейсің? Мысалы сияут дейсің ба? Сияут арай дейік. И арасында пробел көрсету керек. Дұрыс па? Массивтің бір саны шығады, пробел, екінші саны шығады, пробел и так далее. И мына жерге мысалы өзің сандар енгізесің. Разные, разные. Болды, иә? Иә, болды. 10 санын енгіздің, Enter басын, тура сол 10 санын шығарып береді, иә? Ничего, ничего такого. Енді, ну понятно, иә, народ? Есептерге кіре берейік онда. Так, мен коммент. Кеттік есептерге. Үй жұмысын жібергенде, народ, бүйтіп жіберіңдерші.
Есеп бір деп там, не знаю. Көбісі осылай жібереді, бірақ кейбіреулер подряд жазып тастайды да кодты. Қайсысы бірінші, қайсысы екінші. Тем более, если шығармайтын бала болса, мен ұқпаймын қайсысы бірінші, қайсысы екінші. Вообще ұқпаймын, короче. Пытаюсь догадать, ана баланың логикасына кірем. Нет, алмаймын. Қиын болды енді. Так. Вот массивке есептер, мен сіздерге айтып отырам. Мысалы, ең бірінші есеп, вводится целое число. Бірінші n енгізіледі дейді. N бізден 1-ден 1000-ға дейін максимально. Помните, біз циклда істеуші едік қой? Бірінші 5 енгіземіз, потом 5 санын енгіземіз деген секілді. Мына жерде тоже солай, n енгізесің, n санын енгізесің. Тек қана мына жерде бір нәрсе білу керек. N максимум 1000 деген санын енгізе аласың n-ға. 1000-нан көп енгізе алмайсың. Дұрыс па? Тура пак осын жасапсақшы, осы жерді түсініп тұрсаң. Мысалы, сендер массив болады. И массивқа дейін сендерде бір int n болады, иә? Sin n дейсіңдер, дұрыс па? Типа n санын енгіземін деп жатсыңдар. Енді сендер Java-да бүйтуші едіңдер, иә, мына жерге. N деп қоя салушы едіңдер, иә? Сен сендер Java-да вообще басқа ғой, сендерде былай емес па? Int r равно new int, иә? Там, мына жерге n жазуға болады еще, иә, размерін. Дұрыс па? C++-те олай емес. C++-те енді алып тастаймын вообще. Мына жерге n деп размер беруге болса Java-да. C++-те екі вариант массив бар. Мынау туповатый вариант массив. Статический деп айтылады. Динамический өткенде түсіндіремін. Мына жерде бірақ мына жерде беру беруге болады ғой, деп CPP-да. Бір жерде беруге болмайды, қазір көрейікші. Не беру беруге болады екен, пофиг. Visual Studio-да мысалы ошибка беруі мүмкін. Если ошибка беріп жатса, мына жерге n деп по идее атауға болмайды. Массивтің размерін перемен арқылы беруге болмайды C++-те. Сол үшін біз обычно мына жерге 1000 дейтінбіз. Типа, массивтің размері переменнадан не должен зависеть. Ол конкретно там 100 или 1000 или 10 деген болу керек болды. Ол өзгермеу керек. Мысалы, сен n деп қойсаң, n деп қойсаң, а потом n-ді өзгертсең, n мысалы мына жерге 10 енгіздің да, 10 енгіздің да, потом n 20 болып кетті деген секілді. Массив ұқпайды ондайды. Массивтің размері өзгермейді, мына статический массив. Ол қалай бердің массивтің размері, солай қалу керек. Сол үшін былай не разрешается нар. Қазір менде деп CPP қабылдап тұр, окей. Бірақ сендер экзаменде бір онлайн кірсеңдер компиляторға, Visual Studio-ның чуть-чуть ескірек версиясымен кіріп қалсаңдар, мынау істемей қалады да. Сендер соны ұқпай отырасыңдар, неге істемейді. Сол үшін мен пока санмен жаза беремін. Осыны массивтің размерін переменнімен жазбаймын, тек қана санмен. Бізде C++ солай, немножко туповато. Java-ны білеміз, Java поумнее, конечно. Более не ғой язык. C++-тен жасалған язык, а так ол. Так, амбициялар. 1000 деп беремін неге? Өйткені мен білемін, что n максимум 1000 бола алады. Мына n-ші n максимум 1000 енгізеді. 1000 дей салам, типа запаспен алам. Понимаете, да? Это запас. 1000 ячейканың мысалы n-ға қазір ол. N-ға қазір неден? Клавиатурадан 10 енгізсе, менде 990 ячейка зря қалып қалады, иә? Бос болып. Имеется, понимаете, да? Осыны. Но это запас типа. C++ пока осылай істеймін. C++ басқа массив бар, более не, динамический массив деген. Как прям Java-дағы секілді. Ол жерде размер бере аламыз уж. N-мен. Оған бірақ екінші семестр жетеміз, қазір жете алмаймыз. Ол ауыр тақырып. Енді 1000 деп береміз, прям запаспен бере саламыз, бірақ N енгіздік. Енді N санын енгізу керек. Қалай істейміз? N енгізсек, N санын енгіземіз. For n-ға дейін, понимаете, да? Қазір нетем көрсетем. i++ sin array дейін, дұрыс па? Сонда мысалы қараңдар, былай болса, n-ға сендер 5 енгізсеңдер, например, n-ға 5 енгізіңдер, значит, 5 санын енгізейін деп тұрсыңдар. И бір 5 санын енгізесіңдер, типа там, бір нәрсе, бір нәрсе, бір нәрсе, бір нәрсе, бір нәрсе деген секілді. Дұрыс па? Раз сен мына жерде 5 енгіздің n-ға, значит, сен 5 санын енгізесің потом. 5 санын енгіздігенін ол қабылдайды, иә? Мысалы, ол қалай қабылдайды? Қазір бүйтіп не дейік? Ай басында 0 болады, дұрыс па? Ай басында 0 болады, міне ай 0-ші. Сендерде массив болады, ар деген. Ой, а массив бит сақ, ар массив бит. Бұлай кетеді, ол жерде 1000 ячейка, бірақ бәрінде отырмаймыз, е? 1000 ячейка бар, кете береді. Оны отырмаймыз. И не істейміз, мынаның индекстары бар, е? 0 1 оны бітейік. 0 1 2 3 4 5 кете береді, дұрыс па?
индекстерін айтам. Массив. Енді сендер мысалы 43-ті енгізгенде айын өлі болып тұрады. 0 0 неден 5-тен кіші бізде N5 қой. 5-тен кіші болады и R 0-ге жазылады. Дұрыс па? Айын өлі болып тұрғанда R 0-ге 43 жазылады. 43-ті жаздық. Дұрыс па? Соң I++ болады, айларың 1 болады. Ай 1 болғанда сен қайттан C-ні арай дейсің. C-ні 65 енгізесің. 65 қайда мына жерге енгізеді? Дұрыс па? Ай потому что 1 болып тұр, бірінші ячейкаға. Осылай кете береді, короче. Осы ма? И последний мынау 12 болады. Мынау 98 болады, и мынау 67 болады. Міне. Мынау былай істеп қой. И көрдің ба, последний неге 4-ші енгізеді? Өйткені сен 5 дедің. Значит, последний 4-ші индексқа енгізіледі. Өйткені 0-ден бастаймыз біз. Осы ма? И ай 5 болғанда, ай 5 болғанда уже цикл бітеді. Өйткені 5, 5-тен кіші деген лош. Дұрыс қой? Мынаны бір қалдырып қояйын өздеріңе. Кете берсін, тағы да жасыламыз, е? Так, int n болады, sin n дейміз. Бізде мына жерге сразу массив, мына жерге жасауға болады. N деген переменный, R деген массив деп шығады. Екеуі де интегр ғой, просто типтер. Дұрыс па? И for деп жаңағыдай 0-ден i n-ға дейін i++ мына жерге скобкада қойып керек емес, если бірақ sin болса. Sin жалғыз ғой. Арай дейсіз. Дұрыс па? Енді есеп қандай? Есеп ручка. Бүкіл сандардың сумасын табу керек дейді. Енгіз болғаннан кейін массивтің бүкіл сандармен тағы да жүгіріп шығу керек та, сумасын табу керек дейді. Қалай істейміз? Енгізген сандарды. Здесь, народ, важно. Сендерде цикл болғанда, сендер енгізіп жатқанда сразу сумма лақтырып жатыңдар. Помните, былай? Мына жерде так не делайте, вот смотрите. Сендер бүйтіп жатыңдар бұрында цикл болғанда. Бір жерге енгізіп жатыңдар да, сразу сам тең, сам плюс деп жатыңдар. Ол циклда. Бір сан енгізіп, сразу суммаға қойдың. Екінші сан енгізіп, суммаға қойдың. Но это не цикл, мына жерде олай жасамаңдар. Мына жерде желательно былай. До конца енгізіп алдың бәрін. Прям массивке 10 сан ба, 10 сан енгізіп алдың. Енгізіп болғаннан кейін бастап сумма санайсың. Қайтадан басынан бастап жүгіресің. Оғасыңдар ма? Ол на той массив, что сен бірінші енгізіп аласың, потом бір нәрсе істейсің. Бізге сумма керек, е, мына жерге. Дұрыс па? Сумма керек, тең 0 дейміз. И қайтадан for керек қой. Ана for-дан шығып кеттік қой біз синмен, е. Шығып кеткенін көрсету үшін сендер атау шатасып отырсыңдар что-то. Былай да бірақ не болғаннан кейін. For также int i тең. Тоже n-ға дейін, n сан ғой бізде. I++. И все. Арай. Дұрыс па, народ? Дұрыс па? И циклдан шыққанда уже сиял. Суманы бірақ рет көрсетеміз. Санды мына жерге айтып қоюға болады. Сумма деп. И все. Көреміз. Мысалы 5 сан дейін, 5 сан енгіземін. Ол сумма дейді. Дұрыс па? Его плюс в том, что сендер массивта сан тұрады. Сендер неше түрлі істей аласыңдар. Сумма тауып ал, ананы асықпай. Өйткені ол бір жерге өшейін деп жатқан жоқ, ол массивте тұрады болды. А цикл кезінде сен бір жерге енгіздің, сен сразу алып отырдың суммаға. Өйткені ол қазір тағы да енгізсе, алдыңғы енгізген өшіп қалады. Помните? Ол бір сан енгізеді, сен сразу суммаға жазып алдың. Өйткені ол екінші сан енгізгенде бірінші сан өшіп қалады. Өйткені бір переменді ғана ғой, бізде массив жоқ. Бір переменді ғана енгізе беретіндерсіңдер бұрында. Енді бізде массив бар, массивқа жазып қоямыз. Тұрады. Ешкім асықпай, можно. Қайтадан басынан бастап жүгіріп, ортасынан бір сан алып деген секілді. Массивте тұрады памятьта, понимаете? Енді келесі есеп, мына жер ұқсас болады көбінде, кажется, мына жерді алып алайын. Бүгін чисто қарап айтып отырасыңдар, е? Қосындысы дейді. Мына жерге ма? Сен запас мынаны ма? Мынау размер, размер. А 5 қайда енгіздік? А мына жерге 5 енгіздік. Біз запаспен алып алдық, мың ячейка алып алдық.
Sen anday мисалы той жасайын деп атсың. Звондайсың да, маған 20 столик керек дейсің да. Бірақ 5 столик қана келеді адамдар. 5 столик қана толады, 15 столик жай тұрады. Но сен запас алып алдың. Вдруг көбірек келек деген секілді. Мына жерде тоже біз 1000 ячейка запас алып алдық. Бірақ бізге мысалы N-ға 5 енгізеді. Ол N-ға 5 емес, N-ға 900 енгізу мүмкін. Бірақ N-ға қазір 900 деп енгізсе, ему придется 900 сан енгізіп отыруға, я клавиатурадан. Понимаете? Біз білмейміз ол қанша енгізетінін, сколько он захочет ячеек. И сол үшін запас алдық. Неге именно 1000 алдық? Өйткені есепте айтып тұр. Максимум 1000 сан енгізе аласың деп тұр. Әне көрдің ба? Отсың ба? Сол үшін запаспен алдық. И N-ға 5 десең, онда 1000 ячейканың 5-ін ғана қолданамын деген сөз. 5 ақ сан енгізем. 100 енгізсең, 1000-нің 100-ін ғана қолданамын деген сөз. Отсың ба? Сол ма сұрақ? Точно ма? Что-то ответ алмаған секілдісің. Все. Есеп. Опять же, сол N 1000-нан 1000-ға дейін енгізіледі, затем N чисел. Қанша отрицательный, қанша не сан бар? Минус сандар бар санау керек. Посчитайте, қанша минус сан бар дейді. Отрицательный. Дарья, той тұр, басқалар шығарсың сен. Сен саған қиын есептер келді қазір. Не жан екеулерің. Также бас осылай ғой, есепті ұқтыңдар ма? Қанша минус сан бар санау керек? Мына жерде сан емес, N дей салайық па? N, N бар бізде каунт дейік санау үшін. Или сана дейік па? Санау дейік. Санау тең 0. Бұрында помните, санау үшін N қолданушы едік. N бізде қазір басынан қанша сан енгізгенімізге қолданамыз. Сол үшін мына жерге басқа ат керек болды. Санау. Окей? Енді Форик ашамыз. О, уже программистер секілді сөйлейді ғой. Форик ашамыз, народ. Вайлик керек емес. Мен. Форик ішіне жазамыз ба? Қайта, N, N деген санның размері ғой, просто количество. Арай ма? Кіші нөлден. Если я массивтегі сан кіші нөлден болса, эх, Даринус қоймайды екен. Дұрыс па? Массивтің қанша санымен жүгіреміз, если минус сан болса санап отырамыз. Дұрыс па? И цикл біткенде сиял минус сандар саны деге саны. Дұрыс па? Ал көрейік. 5-те вообще минус сан енгізбесем 0 дейді, дұрыс. Жаза береді кірсін. Оқтағанды жаза береді. Так. А енді минус сандар енгізейік. Мысалы 10 дейм да. Тық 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 тық. Дұрыс па? 4 минус сан бар, дұрыс па? Звери. Молодцы. Тоже бүйтіп қояйық. Минус сандар саны. Келесі есеп. Так, мынау ладно. Давайте бәрін подряд шығарайық. Но мынау оңай ладно, ол керек емес. Біз екеуін шығардық. Так, более давайте. Нужно найти сумму четных дейді. Ол да оңай. Вот мынаны шығарайық. Сен, ой, сен бір N дейсің, N санын енгізесің, ол саған наоборот көрсетті. 6-дан бастап көрсетті, обратно, я, міне. Аяғынан бастап көрсетті, короче. 6-ны, потом 7-ні, потом 98-ді көрсетті. Наоборот көрсетті, короче. Құтындар ма? Аяғынан жүгіретті, басына дейін. Не керек бізге онда? Тоже былай ғой бәрі, я? Әлі оңай пока, подожди. Форик па? Форик дейді. Форик. Форик деп байқамын, лайжалық қумандыр. Ау? Вот, обратно жүгіру үшін ай нөлден басталмайды уже, е? Точно N-нен басталма?
Красавчик, эн минус бир. Өйткөн сен бес сан енгізсең, бес сан енгізсең. Бес сан енгізсең, ол төртінші индекстан басталып тұрады. Нөлден басталған үшін. Эндарың бес болса, народ. Эн бес болып, бес сан енгізгенде, последний сан төртінші индекста тұрады. Бесінші индекста тұрмайды. То есть, эн-ші индекс емес, эн минус бірінші индекста тұрады, понимаете? Осыны нөлден басталған үшін. Сол үшін ай басталады эннан емес. Эн супер минус бірден. Потом. Ай пока үлкен немесе тең нөлде. Нөл тоже керек бізге. Нөлінші индекс тоже керек қой бізге. Нөлге дейін десеңдер, мынаны көрсетпей қалады, иә, бесті. Ай минус минус. И сияу. Арай, иә, тоже. Дұрыс па? Просто индекс соңынан бастап басқа басына жүгіреді. Дұрыс па? Ал неге проектор қызық етіп тұр деймін да? В общем, дұрыс, иә. Наоборот деп қояйын. Наоборот көрсет. Ары қарай. Так. Так, мынаны істедік. Максимальный, минимальный дейді, мынаны істейік. Максимальный элемент табу керек массивті. Қиын болып кетті ма? Массивқа сандар енгіземіз, сол массивтің сандардың ішінен ең үлкен сан табу. Міне максимальный сан осынша деп көрсету керек. Тағы форик па? Форик па, форик? Макс деген айнымал ма? Макс дейік. Бұл нәрсеге тең болады ма, болмай ма? Нөлге тең бола берсің ба? Вы определитесь, деп па? Деп тең бола берсін, никому не мешает. Содан кейін? Болды ма? Табылды ма уже? Форик. Форик. От нуля до жүгіреміз до N-ға дейін. И қалай іздейміз? Төтір әлі ауыр емес, ауырғасы келеміз. Ауыр вообще бүгін болмайды сен. Мержан, сен іздерсің, төтір басқалар шығарсың. Қиынырақтарды сендерге беремін қазір. Сендер шығарып шығарсайсың, ауыр ұқпай қалады. Сандуғаш пытается, басқалар молчат. Давайте хором петь несложно. Мәншік. Форикті ішінен не жазамыз? О, если RI. Ана, сандармен жүгіріп отырмыз ғой. Если біз максан үлкен сан тауып алсақ дейміз, иә? Дұрыс айтады сандар. Максан үлкен сан тауып алсақ, онда не істейміз? Мә, ақ күлім проснулась. Макс тең. Сол үлкен санды максқа жазып аламыз. Дұрыс па? Қазір көрсетем қалай жұмыс істейтінін. Ну, в общем, правильно. И нөл бергендерінде дұрыс. Біз мынаны салыстырып отырмыз ғой макспен. Осыны ма? Макспен салыстырып отырмыз. Ал салыстырғанда макста вообще сан болмаса, по идее, бір компилятор ошибка беріп қалуы мүмкін. Біздікі бермейді, біздікі деп CPU-ға пофиг. Салыстыра береді, тупой ол. А бір жерде айту мүмкін, сенде макста мән жоқ, макста значение жоқ, сан жоқ. Сен қалай салыстырып отырсың оны деген секілді. Қалай сен мына жерде мына салыстыруды қалай жасап отырсың деген секілді. Бірақ прикол такой. Максимальный сан іздесең, оған ең кішкентай не жазу керек. Мысалы қазір мынандай кезде қараңдар. Еміз максты көрсетеміз, иә, сияқ. Макс деп дұрыс па? Бір ноу бар мына жерде. Қалай? Блин, сандуғаш, сіздер неге оқымай жүрсіз осыған дейін? Мысалы мен 5 деймін да, ну, нормальный сандар енгізсем ол табады, иә? Максимальный 8 дейді. Окей? Дұрыс. Но есть вероятность, что мен қазір иә, кім дұрыс айтады? Мысалы 5 деймін да, и минус сандар енгіземін. Пайда ең үлкені минус 1, иә, мына жерде.
Бирок ал 0 дейт. Неге? Өйткөнү о, на жерде может сработать. Вот здесь оно может сработать, да. Но логично, это не логический жағынан дұрыс емес. Бір жерде умный компиляторлар умный емес. Вообще нормальный компилятор ошибка берет. Беру керек пайда, қазір көрсетем. На жерде істеп кетуі мүмкін, я. И то істемей қалды мүмкін. Көрдің бе істемейді? Но это не самый правильный вариант. Сендер ана народ ұғасыңдар ма қалай іздейтінін вообще Максын или соны түсініп кетейін бе бірінші а түсініп кетейінші қазір қалғанын жетеміз қараңдар былай болсын пока былай болсын потом өзгертемін до этого білесіңдер иә мынаны білесіңдер қалай істейтінімізді енді мынау мынаны түсіндірейін чисто қараңдар просто не все понимают что происходит в шоке отырған балалар бар ақырын ақырын не болды нормально все үйренесіңдер деп па короче, былай болатыр, бір сандар жазып қойдыңдар мысалы сендер. Ой, мынау неме тағы. Вот так. Скажем, 5, 7, 9, 1, абитик. 1, 9, 2 дейік, например. И 5 саны, N бізде 5, е? Дұрыс па? И бізде макс деген 0 болып тұр, е, мысалы. Енді сендер битіп атысыңдар, қараңдар. Максына жігер жасайын, битті. Битіп қояйын. Дұрыс па? Сенің макс тең 0. 0 болып тұр басында мынау шы. Макс тең 0. Енді ай тең 0 болады. Ай басында 0 болады. Мына жерге жаза берейік. Ай тең 0. Ай тең 0 болғанда бітесің иә? Ар нулевой макстан үлкен ба деп сұрайсың. Ай 0 ғой бізде қазір. Ар нулевойдағы сан макстан үлкен ба? То есть мына 5 нулевойдағы сан. 5 макстан үлкен ба үлкен? Онда макс тең қанша? 5 иә ар 0 5 иә бізде если 5 деген сан максынан үлкен болса сол 5 деген санды максқа жазып қой деп тұрмыз дұрыс па мынау 5 болып тұр ғой бізде қазір ар 0 это 5 5 максынан үлкен болса онда максқа сол 5-ті жазып қой деп отырмыз дұрыс па макстарың сонда дұрыс па 5 болып кетеді соны ай плюс плюс дейсіңдер ай 2 1 болады келесі мынау болады ай сол қайтадан салыстырасың уже бірінші индекстағы сан максынан үлкен ба дейсің то есть 7 макстан үлкен ба 5-тен дұрыс па үлкен ғой 7 макстан үлкен онда макс тең 7 дейсіңдер ұғасыңдар ма үлкен болса соны жазып отырасыңдар максқа солай жұмыс істейді и аяғында сендерде макс қанша болып шығады 1 7-ден үлкен емес секрет ай плюс плюс 9 7-ден үлкен 9 болады 2 9-дан үлкен емес все макстарың 9 болып қалады 9-ды көрсетеді дұрыс но мен минус сандар енгізсем 0 болып қалып қалады өйткені 0-ден үлкен санды таба алмайды да 0 болып қалып қалады максимально ол дұрыс емес мен минус сандар енгізсе минус санды көрсету керек дұрыс па ең үлкен минус сан дұрыс па народ былай істегендерің дұрыс мынандай нәрсе бар C++ Java-да да болу керек бірақ максқа 0 енгізсең жаңағы секілді ошибка шығады минус сандар енгізсең ол минус сандарды қабылдамай қояды өйткені ол іздейді 0-ден үлкен сан іздейді дұрыс па всегда максынан үлкен сан іздейді а максынан үлкен сан жоқ 0-ден үлкен сан жоқ бәрі минус сан мысалы сол үшін максимальный сан іздегенде мына макс деген переменныйға басында ең кішкентай интегер сан беру керек минус там 2 миллиард деген сан беру керек помните интегердің ең кішкентай саны қандай помните минус 2 миллиардтан 2 миллиардқа дейін барушы еді интегер помните не помню короче интегер минус 2 миллиард бір нәрседен помните 2 в 32 степени деп қарадық қой әйтеуір біреулер көріп жатыр сырттан менің видеоларымды солары хотя бы ұқсаған бір видеоларда 100-150 просмотр әйтеуір біреулер ұғып жатыр сол үшін жазып жатырмын сендер че то ұқпай жатсыңдар оны максқа ең кішкентай интегер салу үшін мынандай нәрсе бар инт мин деген нәрсе бар қосыла ма қосылмай ма қазір көрейікші вообще былай көрейікші сияла солай жазамын өзі инт мин а міне көрдіңдер ма мынау инт мин минус 2 миллиард мына нәрсе сол үшін максқа инт мин беріп қойсаңдар 2 миллиард минус 2 миллиард сан уже точно иә любой сан одан үлкен болады ұғасыңдар ма минус сан жазсаң да одан үлкен болады
Соответственно, ол қабылдап алады оларды. Енді қайттан көрейік. Осылай лучше народ, чем Максқа нулевой сан жазып отырғанша мен жүр. Так лучше. Мысалы 5 дейм, 5 минус сандар еңгізем. Минус 1 дейді, оласын ба? Ал наоборот, минимальный сан іздеп атсаңдар, минимальный сан. Мына жерге минус деп атсаңдар. Ona наоборот, ең үлкен сан бересіңдер. Осыны плюс 2 миллиард бересіңдер. Өйткені полигон одан кіші сан болады да, ол соны алып алады. Кішірек сандар тауып алады одан. Ұғасыңдар е? Бастапқыны, всегда запомните, максқа мин береміз ең кішкентайын, а минға ең үлкен сан береміз бастапқы. Потом ол салыстырады да, мына жерлерде салыстырады да, өз керек сандарын алып алады. Поняли, да? Все, мынау істейді енді. Теперь вопрос в другом. Тура осы есепте. Максты өзін көрсеттік қой, мысалы. Макс 9 деп көрсеттік қой, например, е? И плюс надо показать оның индексін. Максимальный сан қай индекста тұр? Қай ячейкада тұр, типа. То есть 9 деп е, и 3 деп көрсету керек қасында. 3-7 индекста тұр деп. Қалай? Ойланамыз, қалай істейміз? Тағы бір нем перемені керек па? Керек, керек. Бізге максималь санның өзін жаттап қалатын перемені керек. И индексін жаттап қалатын отдельный перемені керек. Оны индекс дей саласында өздерің біліндір. Индекс деймін бе? Любой ат бере бересіңдер, е? Мына жерге можно вообще бермей қойуға да болады, беруге де болады, без разницы. Өйткені мынау индекс оған ол тек қана нөлден басталады. Нөл деп бересіңдер болады, по-любому өзгереді, короче. Енді, қанша? Қайф. Қажетегі ма? Үлкен санды тапқан кезде, прям сол жерде соның индексін жаттап алу керек, понимаете? А, міне үлкен сан дегенде, и сразу соның индексін алу керек. Индекс плюс. Қайдақ плюс плюс? Дұрыс па? Сен максимальный санды қайдан таптың? Массивтің и деген индексін де таптың. Прям сол жерде сол индексін жаттап аласың. Отсың ба? А, 9 дегенде, а, сразу 9 үшінші индексі тұр деп екеуін жаттап аласың. И бүйтесіңдер, макс осындай, сиял. Макстың индексі деп айтасақ. Индекс дұрыс па? Осыны? И максималь мынандай сан, индекс мынандай деп. Ем сан қасы көрсек. Индекс 3 дейді. 7-нің индексі. Неге өйткені 0, 1, 2, 3. Индекс 0-ден басталады ма? Бірақ адам бүйтіп қарайды ғой, қайдағы үш, мына төртінші сан ғой дейді ғой. Мысалы бірінші, екінші, үшінші, төртінші сан ғой, қайдағы үш деп айтса, типа адам программист емес, сырттан там бүйтіп папа мамаларын көреді да, ей мынау үш дұрыс емес қой, төртінші тұр ғой мына жеті десе, онда бүйтіп істей саласыңдар, индекс плюс один саласыңдар. Дұрыс па? Адам ретінде санау керек болса. Просто кейбір есептерді айтады, как не индекс покажи, а қаншасыншы тұр ол число, типа покажи десе, индекс плюс один саласыңдар. Дұрыс па? Скоро екінші үшінші курста болғанда папалар мамаларға айтады, программистсің ғой, стиралын қарап берші дейді. Маған всегда телевизор қарап берші, стиралын қарап берші дейді. Мен бір программист андай да, сантехника кіріп кетіп нефтем өзім. Папа ондай оқытпайды дейді, программист ондай нәрсе емес. Макс тап дейм, макс тап и индексін тап. Так, ары қарай мынаны шығардық. Положительного минимального элемента дейді. Нужно позицию. Міне индекс шығарып қойдық, то считайте, иә. Максимальный элементтің индексін шығар дейді. Жаңа екеуін бір есеппен шығарып тастадық. Мә уже бітірейін деп жатырмыз ғой, зверміз ғой біз. Үйге түк қалмай қалды ғой сендерге. Или үйге алдырайын ба? Осыны шығарып көріңдерші өздерің, қараңдар. Тоже n, n сан, найти значение положительного минимального элемента дейді. То есть, сразу айтып берейін. Мынандай сандар енгізсем, әбедейін. Пайде ең минимальный элемент мынау ғой.
Бирок сендерге именно минус эмес, плюс сандардын минимальный табуу керек, мынаны табуу керек. Осуна ма? Именно плюс сандардын минимальный көрсөтүү керек. А минустарды санамау керек да как-то. Хотя минустар массивте бар тоже, мингиздин мени. Просто минимальный издесең, он мынаны табуу болот. А бизге положительный минимальный керек. Дурус, дурус сан дейсиң ба? Положительный, плюс сандардын, э? А стендер просто. If эмес стендер, код жазуу керек. Өшүп турма эмне? Косуңдаршы анан тык тык. Или косу долго ма? Давайте косуңдар. Әлі 15 минутымыз бар. Жақсы болды ғой, сендер есеп шығарып шығарып тұрмай. Бәрі обижены, ну ладно енді. Зато потом рахмет дейсіңдер. Сендер обижены, да, я уже привыкший к этому. Маған мейлі не забейте. Надо тоже жұмыста жүріп, ага. Мен там. Кейбір отырып болып, жұрты бар тұр. Шетегі жұмысты бар тұр дегенде. Салам алейкум. Салам алейкум. Сен шығарып едім, мен біраз жеп алайыншы, қарным ашып кетті. Сендерге жетелі деп асығам кісі де тамақ ішіп едім. Қорықпаңдар, осы жерде жеп. Жауып ғой, камера көріп жүр. Мына жігіт сізге тамақ жейді деп айтатын шығар, айтып шығып тұр. Ұяты жоқ. Ана кодты қалдырып қойдым на всякий случай, андай синтекс ұмытып кетсеңдер, иә. Ақкүл машина строим жоқ, аз қойып қойдым ба не ақкүл? Көрсеш арасында, өтірік болсын. Единственный сандугаш довольный. Не алса да, э? Минус алса да жүрө берет. Көлүп. Сондай болу керек адам. Минимальный положительный санды шығару керек. Минустарды эсептемейтиндей. Там же известно нормально. Хорошо, нормально. Короче, Дарина хара. Мы с Энсаном известны, да, сон Брсаном известны отдельно X деген.
Осы сан мана массивте канча рет кездесетин анда айтып жатат. 4 бирөө бар, 2 бар, 3 бар. Ответ 3 болот, э? Түшүндүң ба? N сандан кийин x эңгизесин, x сколько раз встречается? Кендиги не жибере салайын? Мына таскысты, э? Болдыңыз ба? Қасарай. Жібер санчы деп тұрмын, есептерді сұрау сындырғы. Подключено, не защищено дейм ба? Мен 47 мен. Алматыр неге? Так. Не жіберем дедім. Задачаларды жіберем. Жасадыңдар ма? Давайте, енді оқу керек, құқтыңдар ғой. Ешкімге бағасыз сурет салып бермеймін, так что давайте. Все от вас зависит. Надо киноларды көрсетеді ғой. Дум-дум-дум-дум деп. Не бастайды ғой тренировка. Жындан. 10 километр, 100 километр жүгіріп, жындан. Ту-ту-ту деп. Қасын лақтыра салайын, 68 ба? Так. Есептерді так, орыс группалар. И короче, есептерді лақтырдым неге? Шығарам дегендер. Мына, давайте. Қойшы жазын міне. Красавчик. А? Мынау ғой. А, код па? Через вторник, народ, тест-пен не было, лет задание у нас, через вторник. У каждого наша санова, через вторник. Просто 1 минус, это кровь, блядь, списывайте. Так, иначе списывайте, значит, бежим.
Бағашын жасайсын да. Ал енді раз я делаю здесь проверку, списать не получится. Вот да өздерің өліп қалып шығарасың дейді. Құдай ғой дейсің. Баға келесің. Тағы бір Нерде шықпайды, е? Онда да алдамайды. Ит кон нерде, е? А, нет, қазір шын айтайын. Қай библиотекада жатады. На Intmax-ты бәрі ұқпайды екен Нарутона, недегі е, компилятор, онлайн компилятор. Қазір мен тамай. Ол бір неде жатыр да, библиотекада. Так, лимитс емес, қайдағы лимитс? Қойш? Си лимитс. Жоқ, мұнында жатқан жоқ, тұрып тұр. Си лимитсі дейме, қойш? Нам қос көріндеш кім? Intmax үшін. Бай істе көріндеш жаңа, кім әне де сен істе ватсың? Include деп, See Limits дейді. Былай жазылады. Істе көрш? Стима, Include-қа. See Limits. Қазір азығы, See Limits. А, походу, я осында жаттыр. See Limits, я. Стима? See Limits. Лимиты, я андай? Ликуэн, кішкентай, дай, лимиты. Екінші ВСК жұрт енді. Джузал. Сонда средний болады. Потом файналды жұрт сессиян. Ашу өсіп кетеді. Сендерге екінші ВСК жұрту керек. И сессиян жұрту керек. Сонда өсет жұрт көсет. Бәрін шарпсадым, красавчик. Вот келесі сабақта уже более средний шығанамыз. Если вы хотите, да, андай, үй жұмыс, андай, ну, позаниматься. Мен сендерге жіберген бір звездочкаларын бәрін бітіріндер, бірінші, советую. Потом екі звездочканы попробуйте бастап. О, қиын емес, ол средний, это не сложный. Потому что вторник, опять говорю, народ, объявление, устное объявление. Вторник, тест плюс задача. Осында. Дайын даундар. Писать не получится теперь. Все. Опторник. Ертең ба дейді, а? Тек массивка. Біз еще ертең не шығарамыз ғой? Массив. А, ертең біз массивтің средний ланы шығарамыз уже, кстати, екі звездочкалы. И вторник как раз одна-две звездыға тест пен задача. Сразу домашкаға кетеді. Без домашка, без сред под сондай, без не. Біреуі кетеді сразу. Да, Данина. Скумгин, айтпай, тыныш отырасың. Ол өзі біледі екен, ана жігіт не айтып отырсың, ана жігіт өзі біледі екен. Білмегенсі. Так. Так, народ, давайте я вас отмечу. Who is here, who is not? Сегіз. 26. А, Дарья, Оспан, Мағжан, Мейіржан, Мадияр, Дидар, қайда Дидар? Мәншүк, Форик, Асылбек, Рахманберді, Асимай, Ил де қойын, ауыр қалды. Дарина, осында, Сандуғаш, осында, Ерген, Султан Ерген. Вот жоқ сейді бізде.
Заманбек. Қойш, Заманбек жоқ па не? Оны не атпараш қылсын, да? Ар жарқын. Берік. Айдын. Дана. Дана бар, е? Ақ күлім. Все, свободный народ. Во вторник адайындалындар. И сендер не лақтырасыңдар, не сразу кодты. Нормально, әлі жыртасыңдар. Сауын. Сауындар. Негізі бар ма? Үм? Ерді жаңа, жаңа қазақ келді. Ерді ма жаңа? Доп жүрді ма? Окей. Дама жыртасын. Ошол жүз аласын. Жыртылар сен вообще не видно тебя. Эй, сонда ваш молодец вообще. Сен қанша алып отың ВСК? 60 па жетпіс? 60? 100 алсай ушол. Сонда средний болот, и сен сен жатса 85-90 аласың. Шықты ма? Супер! Это уже прогресс. Ержан, нормально все, ренжіме. Да, ренжіме.